Комиссия Узишен районының олдыңғы бірлік хужалығынан башлады. Береде 40-қа яқын ауыл хужалығы техникасы бар. Оларының әр бірсі түзік, олға сызыққа қойылған. Ел башында министрлік тарафынан шешілік техникасын принимайты біз. Ондан соң мына бүгін күнде енді принимайты біз азық әзірлік техникасын, оларының сақлау базларын. Хар бір хозяйствада біздің замещениелер бола. Біз енді тағын бір тапыр механизаторлар бен инструкторлар қызметінің сақлау қағидаларын, жол жүру қағидаларын тағын бір ескертерге қосамыз. Баулы районында ауыл қожалығы техникасы мол азығы әзірлеу сезонына 100%-ға әзір. Ішшілер хам механизаторлар білен инструктаж хам әзірлік ішлері олып барылған. Күнінің әзірлігі бұл қожалықта бірлік қожалығында 100% ерге болы. Бүгінгі күнде техосмотр 40 единица өтті. 100% результат. Бұл замечаниялар бар, но уборка шыққанша, устранитель тишлер, запчастлары заказаны. Техосмотр өткерген уақытта особо внимание, обращается внимание на наличие удостоверения тракториста-машиниста, чтобы у него соответствующие категории были, наличие аптечек и огнетушителей, пожароопасный период, поэтому наличие огнетушителя обязательно, проводится инструктаж с механизаторами. И также светоотражающие элементы должны быть у них. Световая сигнализация, покрышки, колеса должны быть закручены на все гайки, болты. И все узлы и агрегаты должны быть исправными. Ауыл хужалығы техникасын текшіру комиссиясы өз ішін башқа хужалықта дауам етті. Индира Сайфулина, Болат Минхажев, Баулы телевинесі.